Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар және оқушылар. Мен Шамаға мектебіндегі жаңа Қазақ орта мектебінің педагог-психологы Сыдыкова Айнаның Ғабиденова. Құрметті ата-аналар, қашықтан оқу барысында балаларымыз ұйқыдан сергек ояну мақсатында сіздерге психологиялық тұрғыдан кинезиологиялық гимнастика жасауға шақырамын. Ең алдымен бірінші гимнастикамызға келер болсақ, қолымызды екі қолымызды алға қарай созамыз, бас саусағымызды ішке қарай бөліп, оңға солға айналдырамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Келесі осы бүрген саусағымызбен қолымызды төмен қарай түсіріп, алға артқа етіп бірге жылжытамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Енді бірге жылжытамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Енді құрметті ата-аналар, қолдарымызды екі қолымызды алға созып, саусақтарымыздың барлығын бірге ішке қарай бөліп, қолымызды артқа қарай жібереміз. Қолымызды артқа жібергенде тура осылай қоямыздағы қимылдатамыз. 1, 2, 3. Келесі 1, 2, 3. Енді келесі гимнастикамызға келер болсақ, құрметті ата-аналар, қолдарымыздың барлығын бірге алға қарай созамыз және бас саусақтарымыздың бәрін бірге қосып, қолымызды кезек-кезегімен қимылдатамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Келесі осы саусақтарымызды бүгілген күйіменен төмен қаратып тіземізге апарамыз. 1, 2, 3. Келесі 1, 2, 3. Және де құрметті ата-аналар, осы саусақтарымызды төмен қарай түсіріп, өкшемізбен жұмыс жасаймыз. Бірінші өкшемізді аламыз дағы, оң аяғымызбен бастаймыз. 1, 2, 3. Келесі 1, 2, 3. Енді екі аяғымызды қосып, екі өкшемізбен қимылдатамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Құрметті ата-аналар, осымен біздің кинезиологиялық гимнастикамыз аяқталды. Назар қойыңыздар. Рахмет.